Красиво. Осындай лесқа келдік. Как вам, дети? Как впечатление? Күшті ма, Айлан? Ұнап жатыр ма? Раяна, қалай саған? Жақсы ма? Ибраш, күшті ма? Классно. Мына отельге келдік. Қазір біз орналасамыз. Так, біз келдік мындай Рай деген гостиный дом. Ал, жүрін, кеттік. Ресепшнға барып, қазір номеріміздің кілтін аламыз. Пойдем, Нұрали. Что с тобой? Ибраш, құлап қалма, осторожно. Пойдем. Опа, ага. Кеттік. Опа. Давай. Әкел. Әкел, әкел. Опа. Я тебе помогу, потом Что? Давай. Да что с тобой? Да? Папаға оставь, папа нетеді ғой. Алып келеді ғой. Разобрались? Ал. Сейчас, сейчас. Maske öyle ya. Отельдегі сияқты ма? Ага, шешем, шешем. Қош келдіңдер, балалар. Ваш отдых начинается. Ага, шешем. Біз қазір мында шешпеңдер. Біз қазір номерімізге барамыз. Ben ben alayım. Ас болсын. Так, наш первый обед Боровоедағы. Классно, да? Прям домашний суп, очень вкусный, да? Борщ. И этот, котлета. А, компот есть? Сказали, что нет. Нет, тут не хватило все равно его. Не хватило? Vallahi. Ладно. Ладно, ничего страшного, для детей хотя бы. Ас болсын, балалар. А? Компот поберет қазір. Шон. Гүлбану, извини, теперь бізде кішкентай баламен солай. Нормально. Білем ғой. Так, мы пообедали. Обед іштік, енді орманның ішімен қыдырамыз. Ага. Айтпа. Так. Орманмен қыдырамыз. Балдар ойнайды. Әдемі екен. Ойбай. Да. Күшті снег, қар. Ага. Иә. Мә. Красиво. Давай кетіріңдер. Былай қара, былай түсіріңдер. Не, барсын, барсын. Ибрашты да жіберіңдер. Ибрашты түсіреді, түседі фотоға. Нұрали, жақында. Давай, Ибрахим. Давай. Қара, маған қараңдар. Қараңдар, апаға қараңдар. Ибрахим, смотри. Ибрахим. Это кто, Ибраш? Зайчик, попрыганчик. А? Хорош. Кто это, Ибраш, кому? Здесь. Здесь. Это кто? Ой, зайчики классные такие, да? Это тебе. Да, күшті екен. Это тебе. Андай Көкшетау деген отельдің қасында. Да, зоопарк, мини. Көкшетауда бассейн бар екен. Да, а, осы ғой, осыны айтқан сияқты. Барасыңдар ма бассейнге? Иә. А? Балаларға 2000 теңге, үлкендерге 3500 теңге деген. Ага, все, окей. Сейчас, сейчас. Бізде қазір ужин, ужинға пюре. Салаттарын жеңдер, иә? Очень вкусный салат. М? Неге жемейсің? Ас болсын. Үйге барып сосын вкусняшки жейсіңдер. А, бассейн. Тамақ ішіп алыңдар, бірінші жейсің. Так, бізде қазір рыба, вау. Ас болсын. Райдан кіреміз. Бол, Райдан кір, бол, бол. Давай, онда. Ибрахим, сен де бар, бар, ки бар, тез, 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 балдармен бірге ки бар. Ибрахим, бол. Бар, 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 жүгір, жүгір, жүгір. Ибрахим, Очкисін алдыңдар ма? Е, аяқтарыңа тапочки киіңдерші. Тапочка жоқ біздікілер. Жоқ, міне, Айлана, Раяна. Сен тапочкилерді киіп алыңдаршы, бар. Раяна. Снежно. Дайындайсың. И аузына салуға болмайды, Ибрахим. Аузына Ибрахимге де кигізіп беріңдер, иә, Нұрали? киіп ал. А, Ибрахим, кел. Әйтпесе күйеуің бойы ұзын дейсің бе? Классно, атмосфера күшті. Одна гирлянда все меняет, да? 8. 8 құтты болсын туған күні. Нұрали, атрибутында життер бар. Атрибутың қайда? Очки бар. Олень бар. Сен нешедесің? Келген. Сен нешедесің? Ибрахим нешеде? 3-те. 3-те. 2-де. Сен нешедесің? 33-те. Сен нешедесің? 32-де. Мен 33-темін. Бұйырса, 5-6 жылдан кейін қайтып келеміз. Да? Алдында. Бай бай. Сындырасың ғой енді, зачем так делаешь? Өзі сондай болу керек. Мына жағы сондай. Құтты болсын, Нұрали, туған күніңмен! Ай, туған! Кеттік. Бір, екі, үш. Ту, бірге айтамыз. Туған күніңмен! Не жеп жатсыңдар? Что за у вас тусовка? Так, мына еще не бар? А, вата. Шыға бар болатын мына жер. Ага. Секрет. Мгм. Мам, мен де білмеймін ба? Мам, көпшік бізге беріңдерші. Көпшік? Ана жақтан қара. Сок қазір құйып беремін. Міне, апа құйып береді. Мгм. Қазір ішеміз сок. Біздің свечкамыз мынау. Так. Здесь что у нас? Вата бар. Күшті екен, мынау разноцветный. Баблгам. Баблгам. Аха. Ибуш, на. Достастыңдар ма? Жоқ әлі. Достасу процесі отыр. А, көп қойма. Туп қалған. Жігіт. Блокқа кетті уже, болды. Ал кеттік, Айлана тілек айтайын деп жатыр Нұралиге. Нұрали, тыңда Айлананы. Нұрали, туған күнің құтты болсын, жасқа жасқа тола бер. Жүрген жерің ашық болсын, сабағыңды 5-ке оқып бітір. Ата-ананың мақтаншысы бол. Әмин. Кеттік. Нұрасыл, давай. Давай, Нұрасыл, тілек айт. Туған күнің құтты болсын. Сабағыңды жақсы оқы. Жасқа жасқа туа бер. Әмин. Рахмет. А, Раяна. Молодец. Ал, Раяна. Айта ғой. Туған күні. Туған күнің құтты болсын, жасқа жасқа туа бер. Сабағыңды 5-ке оқы. Жүрген жерің ашық болсын. Да. Жүрген жерің ашық болсын дейді. Аман жүр де. Аман. Молодец. Ой, молодец. Молодец. Ибуш, давай. Айт, Нұрали, туған күнің құтты болсын де. Туған күн құтты болсын деп айтшы. Айт, Нұрали, туған Құтты болсын. Ой, молодец! Жастан жасқа жете бер де. Ибраш, айтшы. Айт, жастан жасқа жете бер. Давай. Ага, молодец. Сабағыңды 5-ке оқы де. Укол. Молодец. Біз, біз. Ал, давайте. Айлана, ұстап тұрсын. Енді Нұралиге тост айтсақ, сосын айтасың ғой. Үзбе, иә, видеоны. Түсіп жатыр ма? Потом у тебя будет время жатуға. Екеуміз түсір. Туған күнің құтты болсын, денің сау болсын, ақылды бала бол, өзіңнің ойлаған армандарыңа жет, бүткіл сен ойлаған нәрсенің бәрі бола берсін, сен айтқанның бәрі бола берсін. Әмин. Сен не ойлайсың, соның бәрі сбываться етсін. Не айтасың, соның бәрі сбываться етсін. Орындалсын, иә. Главное, соны жасайтын ата ананың дені сау болсын. Сен осының барлығын көріп, ақылды, жан жақты, ел көрген, жер көрген, дүниетанымы кең, яғни кругозоры үлкен деген сөз, сондай азамат болып өс. Ал Болашақта сені жақсы бір Маман иесі ретінде көрейік. Өзің қай, сен пока әлі ойлап жүрсің ғой, то журналист боламын дедің, то полиция боламын дедің. Өскенге дейін әлі де не, ойың өзгеруі мүмкін. Кім болғың келеді, сол бол, хорошо? Ал, В мире Нұрәли. Все сенің алдыңда бәрі ашық тұр. Болды, мамасы, жарайды. Ал, Нұрәли, туған күнің құтты болсын, жастан жасқа жете бер, денсаулығың, ең бастысы, мықты болсын. Қалаған армандарыңа, мақсаттарыңа, қиялдарыңа, барлығына жеңіл жолмен жете бер. Және де ең бастысы, денің сау болсын. Және де тек ата анаңның, ата әжеңнің ғана емес, сен барлық қазақ елінің мақтан тұтатын ұлы бол. Сен үшін барлық қазақ елі дұға тілейтін, бата тілейтіндей деңгейге жет, жарайды ма? Ал, құтты болсын туған күнің, құтты болсын! Нешеге толып жатсың? 8. Нұрәли де андай. Өскенде кім боласың, айтшы, көрейік енді. Білмеймін. Примерно айтсайшы, кім болады екенсің? Сосын мынаны бірнеше жылдан кейін көрген кезде қараймыз, мақсатқа Айт, жеттің қазір ба? кім болғың келіп тұр сонда? Иә. Сосын қалайсың? Журналист. Журналист, иә. 8-ге Сосын толғанда журналист боламын деппін, 7-ге толғанда бүйтіп айтыппын. Иә, 8-ге толғанда Нұрәли журналист болам деп армандады. Көрейік енді. Нұрәлидің мұраты, туған күні всегда везет. Үйде дейтін ешқандай балаға, короче, андай ресторанда той жасап көрген жоқпыз. Нұрәлидің 1 жасын жасадық. Да. Сосын 2 жасын тоже опять аниматор шақырып, бәрін сөйтіп жасадық. 3 жасын тоже ресторанға бүкіл балдардың бәрін жинап шақырдық та. 5 жасын Астанаға алып келдік, 5 жасын. Молодец. Сосын Астанаға 5 жасын тойлағаннан кейін, мен Астанаға көшіп келуім керек деді. Мен бірінші класс оқығанда уже Астанада оқуым керек деді. Вот, арманы орындалып жатыр уже. Вот енді. Астананың төрінде. Енді 8 жасын Боровойда өткізіп жатыр. 10 жасыңды Америкада өткіз, Парижде өткіз, каждый Әмин. жасыңды. Әмин. Сбываться ете берсін. Не ойлайсың, не айтасың, соның бәрі бола берсін. Сай, Нұрай. Давай, тілек. Ай, туған күн құтты болсын. А. Ойлаған мақсатына жете бер. Бізді мақтайтын жігіт бол. Өлең шығарып жүрмейсің бе? Құтты болсын. Ей, неғып сен ұлыңа өлең шығармайсың? Группаның бәріне шығарған. Күшті, күшті, құтты болсын, Туған Нұрәли. күнің құтты болсын, ұлым. Сен Атасы туғанда мен қуанып ем деп. Иә, атасы шығарып жіберіпті ғой бүгін. А, Неге, ватсапқа салып жіберіпті кеше. Молодец. Ал, осындай туған күн. Щучинск қаласындамыз. Енді бұйырса, ертең Бурабайға барамыз. И Боровой ма? Бурабай ғой, мама. Щучинскте өтіп кеттік қой. А, иә, Магазинге бардық. Мынау Щучинсктен алған тамақтарымыз деп жатқан.